Ей, ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Бүгін біз сендермен тағы да Roblox ойынын ойнайтын боламыз. Сондықтан барынша каналды қолдап, лайктарын аямай басып кетіңдер, достар. Бүгін біздер көп адам болып мына жерлерден өтетін боламыз, достар, яғни өзіміздің білімімізді сынайтын боламыз. +5, яғни, достар, біз адам санын көбейтіп, көбейтіп, ең соңында жеңуіміз керек. Короче, қараңдар, менің қасымда қандай майда адамдар жиналып жатыр. Тура осындай болу керек. Барынша көп саннан өтуіміз керек, достар, сонда өзімізге де ыңғайлы. Так, біріншінеге жетіп келдік. Ал енді жабыламыз мынаған. Иу, жеңдік, жеңдік, мынаны жеңіп өттік. Келесі екінші кезеңге өтеміз енді. Екінші кезеңде бізде, так, екі адам қосылды қасымызға, жаңа жоқ еді. О, қараңдар, мен күшімді қараңдар, қандай күштімін! Мен өзімнің күшімді көрсетіп жатырмын, супермін мен. Так, ойынды бастаймыз ендеше. Достар, барынша қолдап көрсетіңдер. Қайсымен өткен дұрыс еді, комментарийға өздерің жазып кетесіңдер. Сондықтан барынша каналды қолдаңдар, достар. Так, +6-мен өтеміз мына жерде деп. Алты, ей, бестен өтуім керек еді ғой мына жерде. Так, тағы да жетіп келдік. Қанша адам болып? 40 адам болып жетіп келдік мынаған. 40 адам болып жетіп келдік мынаған. Так, біріншісіне қарағанда нормально. Енді келесі үшінші кезеңге өтеміз. Бара бара қиындайды бұл, достар. Сондықтан барынша өзіміздің білімімізді сынауымыз керек бұл жерлерде. Мына жерлерде не көрсетілген? А, екі мәрте жеңсем, маған қызыл, арқамнан қызыл нәрсе ұшып жүреді екен. Яғни осы қызыл нәрсе арқылы жүгіреміз. Так, мына жерден ешқайсысын ала алмаймыз ғой, бізде ештеңе жоқ. Неге көріп жатырмын мен мына жерді? Так, онда ойынды бастайық. +6, +6. Қараңдар, артымыздан қандай нәрсе жүгіріп жүр! Біздің адамдар көбейіп бара жатыр бара бара. Жеңіліп қалмауым керек. Екеуі де бірдей, екеуі де бірдей мынаның. Так, ей, не болды мынау? +5, +7 мынау. Мына жерде де +7. Так, қанша болып келдім? 53 адам болып келдім. 53 адам болып келдім мен мынаған. Жаңа екіншісіне қарасаңдар, 40 бірдеңе адам болып келген едім, иә, 42 ма, сондай еді. А, қараңдар, жолдар қиындап жатыр бара бара. Қызыл түске боялды. Қызыл түс, білесіңдер, қиын деген мағынаны білдіреді. Бірақ біз математикадан өте мықтымыз, сондықтан бұндай жерлерден біз смело өтеміз, достар. Сондықтан лайктарыңды міндетті түрде басыңдар. Так, қазірдің өзінде 27 адам болды менде. 34, ай, 40, ровно 40 болды. Қараңдар, мыналар өте көп. Ғимаратты бұздым мен қазір, мына ғимаратты. Жеңдік! Қараңдар, қалай қуанып жатыр менің адамдарым. Так, мыналарды дамытсақ болады екен біздер. Ол үшін тиын жинау керек екен. Бізде қазір алты тиын бар. О, мына жерде қорапшалар тұр. Аха, о, енді 1,5 есе дейді. Қайсымен жүрген дұрыс, 1,5 есе или +6? Достар, білсеңдер, комментарийға жазып кетіңдер. Мен +6-мен өттім. Енді қиындап жатыр, қараңдар, -10 азайтып тастайды. +12, от, 43 адам болды қазірдің өзінде. Ай, қайта азайды. 42, 50, мынамен 55 болады. 61. О, рекорд! Мен рекорд орнаттым қазір. А, 53 жинаған болатынмын осыдан алдын, қазір 61 жинадым. Демек, бара бара мен білімім асып жатыр деген сөз. О, о, қараңдар, қара түске боялды қазір. Аха, +9-мен өткен дұрыс. Так, жолдар бара бара не істеп жатыр өзі? Қиындап жатыр ма, не істеп жатыр? Қараңдар, артымнан майда шуақтар жүгіріп келе жатыр. О, 73 адам, 69, 82 адам. Ай, азайтып тастап жатыр менің адамдарымды. О, розовый жерге келдік. Бұны да айырамыз біз. А, жердің үстінде жүрміз ба біз? Кометада жүрміз, достар, қараңдар. Жердің үстінде жүрміз біздер. Аха, қандай жолдар болып жатыр бізге. Енді келесі жол. Ай, бұл оңай сияқты. Жаңа қандай жерде жүрдік біз, иә? Жердің үстінде айналып жүрміз. Қазір де сондай жерде жүрген шығармыз деген ойдамын. Жеткен кезде көреміз оны. А, адамдар көбейіп жатыр. Қараңдар. 86. Осыны 100-ге апарып тастайық, достар. Міндетті түрде соңына дейін видеоны қараңдар. 100-ге дейін апаратын боламыз. О, қараңдар, бірден айырып тастадым мен мынаны. Өйткені адам саны көп, 80 адам болды. Бара-бара дамытып жатырмын мен. Так, мына жерде жүрекке жетеді екен. Енді құм жол келді бізге. 9-бен жүрген ыңғайлы бізге. Я, 1,6, 1,7 есе. Так, қараңдар, жайлап-жайлап көбейіп жатыр. Достар, барынша каналды қолдаңдар, достар. Осы каналды тура Аликтің каналы сияқты мықты деңгейге жеткізейік, достар. Так, енді 1,2 есемен жүргенім жақсы. Минус 11, плюс 5. Ай, адам саным азайып жатыр чё-то. 68, 5-пен жүремін, 72. Мынаны қалай айырады екенбіз енді? Хоу, жеңдік, бұны да жеңдік, достар. Бұны да жеңіп өттік. Қараңдар, астына қалай түсіп кетіп жатыр. Менің адамдарым қалай қуанып жатыр. А, мына жерді қараңдар. Өте қорқынышты жер мынау. Аха. Қандай жерге әкелді мені? Сондықтан барынша алыстан көрсетіп жатырмын. Қараңдар, өте қорқынышты мына жер. Ана жақта екі таудың арасын қараңдар, ашық тұр. Ол жаққа бізді жібермейді ғой. Ол жаққа баруға мүмкіндік болғанда сол жаққа баратын едік. А, достар, қараңдар, 100-ге жақындап қалдым мен. А, 100 жинадым. Ай, қайтып азайтып тастады, қараңдар. 100 адаммен емес, 79 адаммен жетіп келдім. А, қараңдар, бізге тиын беріп жатыр. Жеңдік біз мынаны да. Қандай жерді берген бізге? Таулардың арасында жүрміз, прикинь. Енді қай жер? О, орманның үсті мынау. 77 тиын болды бізде. Так, 15 мәрте жеңгендерге жасыл. Енді жасыл. Өзімізге ыңғайлы қылып алдық. Жасыл жерге жасыл нәрсемен жүгіреміз деп. Қараңдар, қалай әдемі көрініс. Мен қазір орманның үстімен жүрмін, бара-бара жолдар өте қызық-қызық болып жатыр. Бірақ мен әлі де 100-ге жете алмай жатырмын мына жерде. 100-ге қайтсек те жетуіміз керек, достар. Жаңа бір жеткен едік, бірақ бізді көре алмай түсіріп тастады. О, жақын тұрмыз. Ай. А, достар, қараңдар, ровно 100. Ай, қайтып азайды. 100-ге осыдан жеткізші, осыдан. О, достар, қараңдар, біз 100-ге жеттік. 105, 100-ден асып кеттік. Жинаймыз деген едік, уәдемізде тұрдық, достар, біз. Жинадық 105. Қараңдар, 105 адам қалай қуанып жатыр. Артымыздан тағы біреу келді. О, біз космоста. Жерден алыстап кеттік, достар, біздер. Космоста жүрміз қазір. Қандай әдемі көрініс, иә? Космос, жұлдыздарды қараңдар. Енді артымыздан жүрек шығады. Өйткені біз бара-бара, жаңа жеңген сайын осындай бізге қызық-қызық нәрселерді көрсетіп жатыр. Сондықтан біз сендердің көмектеріңмен бара-бара жеңіп жатырмыз. Қараңдар, космоста қалай жүрмін мен? Адамдар саны көбейіп кетті, қараңдар. Қазірдің өзінде 100-ден асып кеттім. Аха, мен өте қатты жүгіріп бара жатырмын мына жерде. Артымнан жүрек шығып жатыр, қараңдар. Достар, осындай лайк күтемін сендерден міндетті түрде. Тағы да ровно 100 болып жетіп келдік, қараңдар, қалай ойластырған, ә? Ровно 100 болып келдік біз мына жерге, жаңа 105 болып келген едік. Жұлдыздардың арасымен келдік біздер. Көрінмеген нәрселерді көрсетіп жатыр. Енді Марс дейді. Ай, бара-бара жерден алыстап жатырмыз біз. Бара бара жерден алыстап жатырмыз. Марста жүрміз қазір біздер. Достар, Марс киносын көрдіңдер ма? Өздерің айтып кеттіңдер. Марс киносы өте қызық, қандай планета екенін көресіңдер. Дәл осы сияқты қылып жасаған. Сондықтан Марс киносын көруге сендерге ұсынамын, яғни. Так. 12, 12-ден өтеміз. О, бізге қандай нәрсе шықты? Супер дейді, достар. Біз біраз мәрте жеңіп тастадық. Сондықтан супер деп шықты бізге. Қанша? 113. О, рекордты орнаттым мен. Ең көп 105 жинаған болатынмын, қазір 113. Енді қандай жол болады екен, достар? Осы жолдан кейін міндетті түрде аяқтайық. Өте қызық видео болды деп ойлаймын, достар. Комментарийге өз ойларыңды жазып кетіңдер. Мынау мен қасымда жүрген кім? Так, дамытып жатырмыз жүректерді. Қыс жол. Тауларды қараңдар, тағы да жаңағындай таулар берген екен, ә? Қайсымен өткен ыңғайлы? Плюс 11-мен өте берейік. Так, адам көп жиналатын сияқты бұдан да. Қазірдің өзінде мен 70 адам жинап қойдым. Так, так, так. Осымен ойынды аяқтаймыз, достар. Қазір қанша адамға жеткізетінімізді көрейік. Ай, мына жердің қайсысы? 1,4-тен өтейік. О, 100-ден өтіп кеттім мен. Жаңағы рекордты қайталаймын деген үміттемін. Так, 120. О, 17 азайып кетті. Мына жерде 10. Жаңағы рекордты қайталай аламыз ба? Ай, қайталай алмайтын сияқтымыз. Жоқ. Қайталай алмадық, бірақ 100-ден асты біздің адамдар. Так, достар, осымен ойынды аяқтайық. Міндетті түрде каналға жазылып, лайктарыңды басып кетіңдер, достар. Сонда өте қызық контенттер түсіретін боламыз Роблокстан басқа. Сау саламатта болыңдар, достар.